Батыс Қазақстан облысы Шыңғырлау ауданында су мұнарасының құрылысы аяқталуда. Шоқтыбай ауылында су мұнарасының құрылысы 2 жыл бұрын басталған болатын. Алайда жұмыстар ұзаққа созылды. Нәтижесінде әкімдік басқа мердігер іздеуге мәжбүр болды. Енді халық ауыз сумен қашан толық қамтылады? Арна тілшісі айтып берсін. Бүгінде Шоқтыбай ауылында 60 үй бар, 230 адам тұрады. Мұнда 3 әлеуметтік нысан жұмыс істейді. Медициналық пункт, мектеп және мәдениет үйі. Бірақ ауылда таза ауыз су жоқ, сондықтан адамдар құдықтарды пайдалануға мәжбүр. Ауылда су құбырының құрылысы 2 жыл бұрын басталған, бірақ мердігер істі соңына дейін жеткізе алмады. Құрылыс жұмыстары 2021 жылы сәуір айында басталған болатын. Бастапқы мердігер Дәнекер жауапкершілігі шектеулі серіктестігі болған. Алайда 2022 жылы жұмыстарын атқармағандықтан сотқа тапсырыс беруші ретінде сотқа арыз талап жолданып, келісімшарт бұзылды. Бюджеттен жобаға 206 миллион теңге бөлінді. Қазір мұнда тазарту сүзгілерін орнату бойынша соңғы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Басты мақсат тұрғындарға қолайлы жағдай жасау. Басталған тірлік міндетті түрде сапалы аяқталуы тиіс. Дәл қазір соңғы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бүгінгі таңда Шыңғырлау ауданының 93% таза ауыз сумен қамтамасыз етілген. Осы су құбырын пайдалануға бергеннен кейін сумен қамтамасыз етілген тұтынушылар саны тағы 1%-ға өседі. Айдана Каримова, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы.